Былтырғы жылдың көктем, жаз мезгілдерінде өзбекстандық бірнеше полиция қызметкерлері бірнеше мұсылман адамдардың сақалын өз еріктерінен салып тастаған. Ал тәжікстандық бұқаралық ақпарат құралдарында арнайы тексерістердің басталып, әлі күнге дейін жүріп жатқаны хабарлануда. Екі елдің басшылығы сақалын күштеп құру фактілерін мойындамайды. Бірақ мұндай көрініс тәжікстанға да, өзбекстанға да жат екенін баса айтады. Медиазона сақалдарын өз еріктерінен сықырғандармен тілдесіп, мемлекеттік шенеуліктердің шаштараз ретінде қызметтерін танытуға ұмтылуының астарында не жатқанын анықтады. 24 жасар андижаналық Бабур Мирзо ислам дінін ұстайды, намаз оқиды, сақал өсірген, ал әйелі болса хиджаб киеді. Жас жігіт кейде көшеде етікші болып тиын тебен табады. Оның сөзінше, былтыр жазда көшеде тұрған сәтінде әскери форма киген адамдар ұстап алып, бөлімшеге баруды талап еткен. Бөлімшеге барғанда олар менің түрімнің террористке ұқсайтынын, Сириядағы бахабиттермен байланысым бар екенінен күдіктенетінін жеткізді. Тіпті тағы да сақалды жігіттердің суретін көрсетті. Бөлімшеге келгенде менен басқа 6 жігіт отырды. Әскерилер барлығымыздың аты жөнімізді тіркеп алып, суретке түсіріп, сақалдарымызды қырып тастады. Сақалды қырған соң да суретке түсіріп алды. Мен оларға өзімнің терсағымдағы бақа бестеместігімді айтып ұрыстым. Олардың мұны істеуге еш құқы жоқ екенін ескерттім. Олар аузымызды жауып, айтқандарын істемесек бізге айыппұл салып, одан қалды абақтыға қамайтынын айтты. Кейін әлгі жігіттің сақалы тағы да өсе бастады. Оны қайтадан ұстап алған. Бірақ ол кезде жігіт бір шаруалармен әйелмен бірге көшеде жүрген. Олар бізді көшеден көріп қалды да, неге бұлай жүрсіңдер деп сұрады. Бұл жер сендерге Сирия, Ауғанстан емес, хиджабты шеш деді. Сен сияқты мақұлықтардың кесірінен біздің ұлтымыз бұзылып бара жатыр. Сана сулануда. Әйелің үстінен мұна хиджабты шешкісі келмесе, көшеге шықпай үйінде отырсын деді. Жігіттің ойынша, Өзбекстанда сақалды мұсылман болсаң, немесе хиджаб кисең, елге қауіп төндірерде қадірің болмайды. Саған итке қарағандай ғана қарайды. Осындай жағдайлардан кейін Бабу Мырза сақалын өсірмей көшеде тыныш жүруге бел байлады. Ислам дінінде сақалға қатысты нақты пікір жоқ. Бір хадисте былай делінеді. Мұхаммед пайғамбар, оған Аллаһтың сәлеміне саламаты болсын, былай деген: көп құдайға табынатындардан өзгеше болыңдар, сақал өсіріңдер, мұрттарыңды қырып отырыңдар деген. Кейбір мұсылмандар мұны міндетті деп санайды, бірі міндетті емес дейді. Ал біреулер беттегі жүнді қырқу күнә деп санайды, сөйтіп сақалдарын балағына дейін жеткізеді. Көбінесе мұндай дүниелер шейттердің арасында жиі кездесіп жатады. Мәскеулік мешіт имамы Шамиль Аляудиновтың сөзінше, сақал өсіру міндетті емес. Мұның барлығы тек сүннет, бірақ ислам діні ешкімді сақал өсір деп міндеттемейді. Ол кезінде пайғамбар сақалының ұзындығында, енінде қысқартып отырғанын жеткізді. Сондай-ақ, егер мұсылман сақал өсіруді жөн деп тапса, оны жалбыратпай, дер кезінде қырқып, күтім жасап отыру керек дейді. Ислам дінінде сақал өсірмегендер жазаланады деген нәрсенің жоқ екенін айтты. Былтырғы жылдың мамыр айында Өзбекстанда сақал операциясының жүргізілгені хабарланды. Үлкен қалалардағы бөлімшелер бұл операцияның жедел болуын талап етті. Бір қызығы, ресми сұрақтарға Өзбекстанның қауіпсіздік басқармасындағылар мұндай тексеріс операциялардың болғанын нақты растамайды. Тағы бір деректерде паспорттағы суреттер мен сақалды еркектердің түрлері сәйкес келмейтін жағдайларда тіркелген. Осындай дүниелерден қорыққан тәртіп сақшылары арнайы шаралар жүргізген. Тәжікстан. Сақалдың максималды ұзындығы. Естіген боларсыздар. 2012 жылы Тәжікстанда ханафи ағымын ұстанатындарға сақалдың максималды ұзындығы бекітілген. Сақалдың ұзындығы жұдырықтың ұзындығынан үлкен болмауы тиіс. Ал мұғалімдік қызмет атқаратын еркектердің сақалы небәрі 3 сантиметрден аспау керек. Ал 50 жасқа толмаған мұғалімдерге сақал өсіруге мүлдем тыйым салынған. Дегенмен, ресми түрде мұндай шектеулерді бұзған азаматтарға ел ішінде қандай да бір жазаның қолданылатыны нақты айтылмаған. 2015 жылдың өзінде Тәжікстандағы бір облыстың 13 мыңнан аса еркектерінің сақалы кесіп алынды. Екі елдің ресми дін өкілдерінің айтуынша, мұндай әрекеттерді елдегі теріс ағымда жүргендерден сақтану үшін, сондай-ақ олардың санының артып кетуін алдын алу үшін
арнай жасайтынын айтады. Осылайша, Өзбекстан мен Тәжікстан Орталық Азиядағы терроризммен тиімді түрде күресетін елдер болып табылады. Құрметті көрермендер, сіздер осы айтылған деректерге қатысты қандай пікір алып қосасыздар? Назарларыңызға рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.